Жалған турлар жалған екен, Жәке тауым арман екен. Нағыз бақыт Жәке тауда, по душам деген заң бар екен. Жасқанды бәрі бұл Жәке таудан, өйткені жарты Шымкентті алған. Жасанды турлар көбейіп жатыр, естелік не бар олардан қалған? Саяхат жасайық көріп тау, орман, Жәке тау сіздерге болады қорған. Қайыңды, Көлсай, Шарынның қасында Дубай мен Таиландтың болады жалған. Жалған турлар жалған екен. В общем, 22 наурызда боссыңдар ма? Давай бәріміз полный по душам демалып қайтайық. Ол креслода отырып отырып жамбастарың жауыр болған да, демалысқа шығып тұратын уақыт болды. Жігіттер, қыздар, давайте сол жаққа барып, Алматыға барып, кәдімгідей 3 күн қатарынан подряд демалып қайтайықшы. Жәке тауда көріскенше.